Батыс Қазақстан облысында жыл басынан бері Қазақтелеком акционерлік қоғамы қол жеткізу желісін пайдалану департаменті мен Зашаған кентінде Гринько, Әзірбаев, 152-ші атқыштар дивизиясы Доспанова автомобилист шағын ауданын бойынша желіні қайта жаңғыртуда. Жобамен осы шағын ауданының 1000-нан астам үй шаруашылықтары қамтылады. Екінші жарты жылдық Деркөл кентіндегі ПДП-1 және ПДП-2 шағын аудандарында оптикалық желіні салу бойынша жұмыстар жоспарланған. Толығырақ сюжеттен көрейік. Бұл қолға алынған жобалардың іске асуы Зашаған, Деркөл, Мичурин кенттерінің тұрғындарына трафик жылдамдығында шектеусіз оптикалық желінің интернет ресурсын пайдалануға мүмкіндік береді. Осы жылдан бастап байланыс желілерін салу және интернет желісіне қол жеткізу бойынша қызмет көрсету бағытында арнайы кәсіпорын құрылған болатын. Негізі осы мүмкіндікті пайдалана отырып, басқа да компанияларды, жеке кәсіпкерлерді осы нарыққа кіруге шақырып отырмыз. Себебі біздің Орал қаласында көптеген жеке частный сектор деп айтамыз, осы жеке тұрған үйлер бар, қайда жаңағы компаниялардың жеке кәсіпкерлердің оптикалық желімен қамтуға жаңағы нарық әлі ашық, осына кіруге шақырамыз. Қазіргі уақытта Жұлдыз шағын ауданында 500 үйге желі салынды. Оның ішінде 87 абонент қосылған. Сондай-ақ цифрлық технологиялық басқармасының басшысы Нұрсұлтан Нұрланның айтуынша, тұрғындар бұрынғыдай көп шағымданбайды, қазіргі таңда жақсы көз қараспен қарайды. Әрі көптеген шағын аудандар мен ауылдарда осы интернет желісімен толық қамтамасыз етілетін көрінеді. Әрине, бұрын өздеріңіз білесіздер, барлық жеке сектордың барлық шақтарында оптикалық желі болған жоқ. Ол сымды ADSL жаңағы технологиясымен интернет қосылған болатын. Және де қазір жайлап осы жұмыс басталғалы бері тұрғындардан жаңағы позитивті көзқарас пайда болып жатыр. Әрине, ол тұрғындар үшін ең басты. Себебі оптикалық интернет, өздеріңіз білесіздер, 30 мегабиттен 500 мегабитке дейін беруге болады. Ал сымды интернет ол 6-8 мегабитке дейін шектеулі. Оптикалық интернет сымды интернетке қарағанда екі есе тиімді. Оның жылдамдығы бұрынғы желілерге қарағанда жақсырақ дейді мамандар. Қалымқас Бисенғалиқызы, Айболат Жағыппар, Александр Крабров, ТДК 42 телеарнасы.